Сәлеметсіздер достар. Мен сіздерге бүгін Forever компаниясы ұсынған керемет өнім абсорбент С туралы айтқым келіп отыр. Енді бұл білесіздер, С витамин ағзадағы ең қажетті номер бірінші витамин деп айтуға болады, номер бірінші дәрумен болып саналады. Неге? Өйткені оның ағзада бірнеше қызметі бар. Бір ғана емес, бірнеше қызметі бар. Олардың ішіне ең біріншісі бұл иммунитетті жоғарылату. Екіншісі әртүрлі вирустық инфекциялық аурулардың алдын алуға көмектеседі екен. Үшінші бір қызметі қанда холестерин деңгейін бір қалыпта ұстап отырады, яғни оны төмендетуге дейін қызмет атқарады екен. Және де қан тамырларды тазартады екен. Атеросклерозды табақша деген қан тамырдың қабырғасын былай айтқан кезде бітеп қоятын проблеманың алдын алуға болады екен осы өніммен. Одан бөлек қызылектің қанауын тоқтатады. Және де мынау онкологиялық ауруларға қазір таңда интернетті оқитын болсаңыздар, онкологиялық аурулардың алдын алу мақсатында С витаминін ұсынып отыр ғалымдарымыз. Онкологияға профилактика ретінде де ішуге болады екен. Одан кейін мынау химиотерапия, сәулелену алған кезде ең қажетті бір С витамин, бұл ең бір керекті витамин болып саналады екен. Енді мысалы бұл абсорбент С Нобель сыйлығын алған бір рет. Не үшін? Өйткені бұның бір таблеткасы ағзада 8 сағат С витаминнің күшін береді екен. Енді былай айтатын болсақ, негізі С витамин бұл шошақай витамин болып саналады. Өйткені ол ағзаға түскеннен кейін әртүрлі ағза, мысалы шошыды, немесе қатты қорқып қалды, немесе қатты қуанған кезде ағзадан шығып отырады екен, ағзада ұсталмайды екен. Енді бұл компания қалай істеді? Бізге мынау цитрус және де папаяны қосып, оны сұлу кебегіне отырғызды С витаминді, солай табиғи С витаминін орындап шықты. Бұл енді таблетка емес, бұның таблеткалық массасы жоқ, тек қана қолмен пресстеу арқылы дайындалған. Өйткені бұл не үшін 8 сағат ағзада С витаминінің күшін береді, сол туралы айтайын. Өйткені мынау папая сұлу кебегі тура губка сияқты ағзаға түскеннен кейін қанның несінде 8 сағат айналып жүреді екен. Осылай ол ағзада 8 сағат өзінің С витаминін ұстап тұрады екен. Енді мысалы ағзаға С витамин өте қажетті деп айтамыз. Мысалы темекі шегетін кісілерге бір айта кетерім, олар мысалы күнделікті бір тал темекі шеккен кезде ағзадан 20 миллиграмм, 25 миллиграмм С витамин ағзадан шығып отырады екен. Енді бұның күнделікті қажетті норма ағзаға 120 миллиграмм ағзаға қажеттісі. Және де С витаминді іше отырып, сіз әртүрлі мысалы суықтау немесе вирустық инфекциялық аурулардан бөлек бірнеше аурулардың алдын алуға болады екен. Шаршау, өзіңізде ұйқышылдық немесе әлсіздік болған кезде де өте қажетті витамин дәрумен болып саналады екен. Күнделікті рационға бұл абсорбент С қосуды да ұмытпаңыздар.